Сарарқа арнай экономикалық аймағының бұрынғы басшысы Қазақстанға криптовалюта жабдықтарын заңсыз жеткізген үшін сотталды. Ол Грузиядан криптовалюта өндіру майнерлерін кіргізген. Құрылғылар кеденнен арнай экономикалық аумақтағы зауыттардың қуаттылығын артыру үшін қажет бөлшектер ретінде өткізіліпті. Осылайша кедендік төлемдерден де айналып өткен. Общая стоимость арестованного оборудования. Тәркіленген заттардың жалпы құны 395 миллион теңге. 1800 құрылғымен 10 мың кабель мемлекет меншігіне өтті. Ал Абай Оспановтың кінәсі толық дәлелденіп, 1,5 жылға бас бостандығынан айырылды.